Kadir Jüzükü Fettem. Тыңдармандар мен көрермендер, жума күні өздеріңізбен қайтадан қауыштық. Тікелей эфирде Жүзік FM бағдарламасы, студияда әдеттегідей мен Қапша Таралбай. Күні кеше ғана Атыраудағы Махамбет театрда ақын Барт ақын Табылды Досымовтың еске алу кеші ұйымдастырған болатын. Артынша бізде ізін суытпай өңірлік ақынымызды еске алып, шығармашылығына үңілуді жөн санадық. Бүгін біздің студиямызда қонақта Табылды Досымовтың ұлы Абыл Аяш және байқаудың жеңімпазы, яғни Самала Саздар Сағымы атты кештің жеңімпазы Ізбасар Самиғұлаев қонақта. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, рахмет. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте тамаша. Иә, енді әңгіменің әлкесесін әріден бастағым келіп тұр. Енді тектіден текті туады дейді ғой, бүгін студиямызға қош келіп жатсыз. Қазақ айтады, ат баспайым деген жерін үш рет басады дейді. Бір сұхбатта айтыпсыз, мен әкемнің жолын жалғамай, яғни өнер жолына бармаймын деп ойлапсыз. Бірақ өнерге келіпсіз. Мамандығыңызда қазіргі жасап жүрген ісіңіз де өнерден алыс емес. Бұған не түрткі болды? Иә, енді жалпы бұрыннан айтатын едім, жалпы өнерге келуіме, музыка бағытына келуіне оған себеп болған нәрсе әкемнің артында қалған әндері, әкемнің мұралары. Сол әкем өмірден кеткеннен кейін осы әндерін қазақ даласына жеткізуге, әлем елдеріне насихаттауға, сол барт өнердің жанында өшіп қалмай кеңінен таралуына әкемнің өнерін насихаттауға ұмтылдым. Сол бағытта жұмыс жасадық, сол бағытта музыка саласына түстім. Ана әкемнің достарына қалжыңдап айтатын едім, әкемнің орындалмаған армандарын орындағым келеді деп. Сол ұқсап, әкем телевидениеда жасағысы келді, өзі журналистиканы бітіріп, бүгінгі таңда телевидениеда жұмыс жасап жатыр. Ноты танып, ән шығарғысы келді, музыкалық бағытта оқыдым, сөйтіп қалжыңдап айтатыным бар. Иә, жалпы енді осы өнерге жетелеген әкемнің артында қалған мұрасы деп айтсам болады. Тамаша. Иә, құрметті біздің тыңдарман және көрермендер, біздің байланыс нөміріміз 8775-720-6403 және біздің әлеуметтік желідегі парақшамыз Атырау радиосы. Осы парақшамызға өздеріңіздің бүгінгі келген қонақтарға сауалдарыңызды және тілектеріңізді жолдай аласыздар, біз асыға күтеміз. Енді әрмен қарай жалғастырып кетейік. Әкеңіздің атында хор бар, яғни ол қандай жұмыстар атқарып жатыр, сол туралы айтсаңыз. Әкем өмірден өткеннен кейін осы жерлес ағамыз, әкемнің өнерде де досы Бижан Қалмағанбетов дейтін ағамыз басқарады. Сол қорды құрған Табылды Досымов атындағы республикалық қоғамдық қордың қазіргі таңда директоры. Әкем өмірден өткеннен кейінгі атқарылған іс шаралардың бәрі сол қордың негізінде, қордың бағытында жасалған. Қаншама бірнеше үнтаспалары, альбомдары, кинофильмдері, концерттері, кештері, поэтикалық кештері, кітаптарының шығуына себеп болған осы қордағы Бижан ағамызға үлкен алғысымыз айтқымыз келеді. Болашақта да сол қормен үлкен жоспарларымыз бар. Жалпы алдағы уақытта да үлкен әкеміздің шығармашылығына қатысты дүниелер шығармақ жоспарда. Тамаша, кешегі Самала Саздар Сағымы концерті де осы қордың негізінде ұйымдастырылған болады. Иә, жалпы қордың ұсынысымен ұйымдастырылды десек болады. Оған осы облыстағы ағаларымыз қолдап, сондай үлкен керемет кеш өтті. Өздеріңіз куә болдыңыздар. Иә, сол кештегі жеңімпаз бауырымыз бүгінгі. Иә. Иә. Енді байқаудың жеңімпазымен сөйлескім келіп отыр. Ізбасар мырза, өзіңіз көптеген ән байқауларына қатысып жүрсіз, бірақ кешегі кештің қандай ерекшелігі болды? Қандай сәтімен есте қалды? Ең біріншіден қайырлы күн баршаңызға, бізді көріп отқан, тыңдап отқан барша тыңдармандар. Енді ерекшелігі бұл байқаудың бір ғана гитараның сүйемелдеуімен емес, эстрадный вариантта да өтті. Гитарамен бір ән, гитараның сүйемелдеуімен және эстрадный вариантта. Бұл әндерді ерекше таңдауым керек болды. Және де таңдадым. Барлығы бір ән болып кетпесін деп ізденіп, бір ай бұрын сол келді ғой, осындай конкурс өтеді деп содан бастап дайындалдым. Өздеріңіз білетін осы Атыраудан шыққан Асхат Әмірғали деген талантты өнер ағамыз бар. Сол ағамызға қоңырау шалып, қандай әндерін таңдасам болады деп сол бір ай бұрын ізденіп бастадық. Қазақ едім дегенше деген әнмен барттық ән, сосын Баян өлке деген жақсы бір әнді таңдап алдым. Сол әндермен бірінші орынға ие болдым.
сол ізденіспен. Қандай тамаша айтады ғой, тойдың болғаннан болатысыңыз деп дайындық барысында қандай қызықты оқиғалар болды? Бірінші әнді мен бұрын айтып көргем, қазақ едім дегенше деген әнді. Бұл ән ұзаған, сөзін жаттауда күрделі болды маған. Екінші әнге өзім арнайы жаңадай аранжировкаларын жазып, неше түрлі аспаптар қосып, жан-жақтан жаңағы аспаптар ойнайтын адамдарды іздеп, ең жақсы ойнайтын, флейта ойнайтын, ең жақсы гитара ойнайтын адамдарды іздеп, сол кісілерге қоңырау шалып, сол кісілерді тауа алмай, ол кісілердің қолы босамай, сондай әбден сол жаңағы конкурс 14-ті болса, 13-інде дайын болған. Бүкіл ән де жаңағы ішіне қосылған аспаптарда сондай бір асығыс, иә, тығыз, қайта-қайта телефон соғу, не болып жатыр, не болып жатыр, уже ертең ғой конкурс деп. Сондай қызықтар болған. Бірақ еңбегіңіз нәтижесін беріпті. Иә, еңбегіміз нәтижесін берді. Мен сол күні, сол конкурс күні тыңдадым түнде. Сосын білдім, бұл әннен уже бір нәрсе шығатын, бұл ән кәдімгідей тыңдармандарға жететінін, журилерге ұнайтынын, жаңа ішіндегі флейтасы, гитарасы, жаңа аранжировкасы өте әдемі шықты. Сондай бір сәтті шыққан дүние болды екінші әнім. Сізде табылды досым, ағамыз сияқты болыпсыз ғой, оның да бір естелігінде айтып өт. Менің әнімнің халыққа ұнағанын мен айтқаннан кейін басқа адамдар ыңылдап айтып бара жатса, содан білем деп. Сізде тура сол секілді болыпты. Енді Барт стиліне келсек, біз Барт деп жиі айтамыз, бірақ ол қарапайым тілде қандай стиль, сол туралы айтып өтсеңіз. Бартты мен шынымды айтайын, ол жағын зерттеп көрмеппін негізі. Барт стилі жалпы Испания елдерінен, Португалия елдерінен келген. Бізде музыкалық бағыт қой. Барт деген негізінде жеңіс әні дейтін мағынаны білдіреді. Мына кейін біз СНГ елдерінде, мына Ресей елінде өте кеңінен тарады. Высоцкийлер, Цойлар мысалы, сол әкелеріміз соларға еліктеп өскен. Одан кейін СНГ елдерінде, одақтан шыққаннан кейін осы одақтан тараған елдерге тарады. Негізінде сол тарап, бірақ енді біздің музыкалық бағытымызға да алыс емес, қазаққа да. Өйткені ар жағы түбі жыраулық дәстүрдің бір сабақтастығы ғой, Бартық деген ол. Я бір жыраулық дәстүрдің, мысалы кешегі Абыл, Қашаған, Ақтансынды жырауларымыздың осындай бір сабақтастығынан жеткен. Кейін заман өзгере, музыка дамығаннан кейін гитара аспабына көшіп, сол бағытта, ол музыкалық бағытта атауы Барт деп аталды. Жалпы Барттың тарихы сондай. Бұрынғы жыраулар домбырамен жырласа, Барттың стиль гитарамен жүрді. Міндетті түрде Барттың да ерекшелігі сонда ғой, гитараспамен. Әйтпесе өзі ән шығарып, өзі сазын шығарып, орындаушылар да көп қой. Бірақ бұның ерекшелігі баға бір ұлттық, руханилық дүниелермен, сөздермен ойнату арқылы гитараспамен шырқауда. Сол Барттық стиль болып саналады. Және тағы бір ерекшелігін бір байқағаным, Бартта бірінші сөзі жүреді екен, мысалы енді сол ғой, жыраулық жыр, мысалы біздің жыр термелерімізде де бар, бір әуенмен, бір мақаммен орындалады, бірақ сөздері әртүрлі деген сияқты. Бұл Барттың да ерекшелігі сондай, мысалы әкеміздің Табылдың әні деген әнмен Сәйгүлік әнінің гармониясы, музыкалық бағыты, құрылымы бірдей болуы, бірақ сөздерінің екі бөлек болуы. Бұл жерде ән екінші орында, бірінші орында сөздің ойнауы, халыққа сөзді жеткізу үшін әнді пайдалану. Әнді құрал ретінде пайдаланып, сөзді жеткізу құрал ретінде әнді пайдаланылады бұл жерде. Қандай тамаша. Енді өзіңіз де айтыпсыз, мен қазаққа этнобардизм деген стиль әкелем деп. Бұл қандай? Жалпы енді ол көптен айтылып жүрген, осы әкеміз өмірден өткеннен кейінгі, өткені қазір енді жалпы музыка, қазақ музыкасында бір жаңашылдық пайда болып жатыр ғой. Сол себепті мысалы әкеміздің әндерін, бірақ түпкі Барттық нұсқаны жоғалтпай, бірақ этно стилде домбыраның үнімен, қобыздың, шаңқобыздың үнімен деген сияқты бір әспеттеп әрлеп, сондай аранжировкада әкеміздің әндерін жаңғырту жоспарымызда бар. Жалпы сол бағытта жұмыстар жасалып жатыр. Сол алдағы уақытта сіздер көресіздер деп ойлаймын сол. Енді Зөсір мырза, Табылды досымның әнін айтудың өзі бір үлкен жауапкершілікті білдіреді. Сол енді әнді орындау барысында, іздену барысында ішкі күйіңіз қандай болды? Яғни Барт стилі көбіне қоғамның үнін сөйлейді ғой, ішкі сезімдерде емес. Табылды ағамыздың көп әндері жалпы жүрекке жетеді, жүрекпен шығарған дүниелер.
Енді көп ізденіс болды Табылды ағамыздың әндерінен. Бұл әндер арнайы осы конкурсқа дайындалғандай, бір сондай бір ішіндегі сөздерінің мағынасы да Сәкен Ілияс Бейімбет деген ішіндегі бүкіл ағаларымыздың аттары, сол кісілер жайлы, қазақ жайлы айтылған сөздер ғой, үш арысымыз жайында. Ішінде бүкіл Жамұқ Алиға дейін барлығын кәдімгі қамтып айтылған ән. Сондай жақтарымен маған қатты ұнады. Рух берді ғой. Иә, рух берді. Ендеше өзіңізден бір ән сұрайық, ән шашу болсын. Ағамыздың сүйгілік әнін орындап берсеңіз. Әрине. Кетемін ұйықтап, ұйықтап кетсем түсімде сәйгүлік көрем. Талықсып жатып содан соң кетемін ұйықтап, ұйықтап кетсем түсімде сәйгүлік көрем. Мінем де шамам алдыңнан аңғарлардап тап, таулардан ырғып өтемін саңғарлардап тап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлпарым армандан таппақ. Мінемді шабам алдыңнан аңғарлардап тап, таулардан ырғып өтемін саңғарлардап тап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлпарым армандан таппақ. Ақ құсыңды мұң бұл түнде айдыны қарау, қай жаққа барып көмермін қайғына мынау. Өңіме қарай бір кезек шаппайсың неге, түсімде көріп жүретін сәйгүлігім ау. Өңіме қарай бір кезек шаппайсың неге, түсімде көріп жүретін сәйгүлігім ау. Мінемді шамам алдыңнан аңғарлардап тап, таулардан ырғып өтемін саңғарлардап тап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлпарым армандан таппақ. Мен болсам арман тұлпарым армандан таппақ. Жақсы, енді Абыл мырза, өзіңізге бір сауалым болып тұр. Сәйгүлікке қатысты көпшілік адам бұл әнді... Көпшілік халық бұл әнді бір жылқыға арнап жазылған дейді. Бірақ өлеңнің сөзіне қарасақ, бір астыртын мән мағына бар. Осы туралы айтып өтсеңіз. Жалпы енді бұл 90 оқиғасының кезінде авторы Светқали Нұржа сөзін жазған, ән әкеміз жазған. Бұл 90 оқиғасының қарсаңында шыққан бағдай. Өңіме қарай бір кезек шаппайсың неге, түсімде көріп жүретін сәйгүлігім ай, бір азаттықтан сол, тәуелсіздіктен сол. Және сондай бір ой мен ойларды тіке айта алмағандықтан осындай бір әдісті қолдану арқылы астарлы ойларын жеткізу, сосын сол әнді 90 оқиғасының, сол өлеңге 90 оқиғасының қарсаңында әкеміз ән жазып, және сол 90 оқиғасына қатысқанда алдыңғы шепте ұран болып орындалған дейді көз көргендер. Әкемнің курстастары, достарының айтуынша. Енді бүгінгі таңда әрине енді кезінде Қарабауыр Қасқалдаққа да биледі ғой бүкіл қазақ шынына келіп, сол әндердің легімен кетіп бара жатқан әннің бірі десек болады. Иә, бүгінгі таңда оны тойға шығып шырқап ән айтып билетіп жүр, бірақ шын мәнінде оның тарихы сондай бір тереңде жатқан әндердің бірі. Және біздің мына әкеміздің мына барттық жанр деп жатырмыз ғой, барттық жанрдың да өзінің бір ерекшелігі сондай ойларды тіке айтпай құпиялықпен бір астарлы астарлы ойларды жеткізу. Барттың да ерекшелігі тағы бір сол болады. Енді осы орайда құрметті тыңдармандар, біздің байланыс нөмірімізді қайтадан айтып кетейік. 87757-723-ке өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Және біздің әлеуметтік желідегі парақшамыз Атырау радиосы. Әрмен қарай жалғастыра кетейік. Енді Табылды ағамыз Атырау атауының өзгеруіне ықпал етті дейді. Бұл қаншалықты рас? Әкеміз оқу бітіріп келген жылдарда Гуриев деп аталды ғой бұрын, Атырау аты. Осы Гури Назаровқа ашық хат деген әкеміздің әні бар. Сол әндердің ықпалы етті деп осы көз көргендер, әкеміздің жолдастары,
Бұл енді бағанадай қарсылық ән болатын, неге біздің даламызда, қазақ даласында неге Гуриев дейтін басқа ұлт өкілінің аты болады деген сияқты. Иә, сосын сол жылдардан кейін осы Атырау атының өзгеру жұмыстары басталды деп айтады. Сол уақытта біздің әкеміз осы Атырау қаласында филармонияда қызмет еткен, Желтоқсанның жебесі атты ансамбль құрған, сол салаларда қызмет еткен әкеміз. Бірақ сол әннің негізгі тарихы осы Гури Назаровқа ашық хат деген әннің негізгі тарихы осы Атырау атының өзгеруіне ықпал етті дейді. Иә. Аха. Жақсы, енді айтыпсыз, жарыққа шықпаған әндерді архивте сақтап жүрмін деп. Қашан ол сандықтан шығады? Иә, енді ол ерекшелігін айтайын. Мысалы, кешегі конкурстың ерекшелігіне тоқталсақ болады. Сол жерде осы мысалы жеңіске жеткен ән Баян Өлгей дейтін ән болатын, баға айтып жатыр ғой, оны біз аранжировкасын былай жасаттық, былай өңдедік әнді деген сияқты. Бұл ән дейтін біздің әкеміз кезінде, заманында 91 мен 93 жылдары аралығында, мен нақты білмейді кемін жылын, сол аралықта шығарған Баян Өлгейге сапар кезінде. Одан кейін ол ән орындалмаған, бірақ нотаға түскен күйінде сақталған. Сосын кешегі кітаптың тұсаукесері болды, Самал Асаздар Сағымы атты. Ол альбом ішінде ноты мен сөздері бар, артында бағанадай енді заманауи флешкеге әндерін жасақтап, одан кейін сайттарға салынып, QR арқылы бағанадай бүкіл мүмкіндіктер жасалды сол кітаптың ішінде. Кеше сол кітаптың тұсаукесері болды, және сол кітапқа енгізіп едік сол әнді. Енді бүгінгі күнде сол жеңіске жетіп сол ән дейтін сондай бес әнін шығарып алдық әкеміздің. Анаға хат деген ең алғашқы жазған әні сол кітаптың ішіне енді. 66-дан астам туындысы енді ол кітаптың ішінде. Барлық әндері шығармашылық, одан қала берді екі термесі, бір күйі енді әкеміздің. Осы архивтан шығардық бәрін. Жақсы, енді әкеңіздің әніңіздің аузыңыздан естігім келіп тұр, Биіктік әнін шырқап берші. Жақсы, жақсы. Ұнатады шында көңілі шырқауды, таулары жоқ төбемізден бұл тауды. Толағай боп туылмадық әттең ай, Атырауға әкелермен бір тауды. Шыңдарманда төбесі көк сүздігер, экраннан Эвреске үздігер. Обан адыр адырларды төбе деп, төбелерді тау деседі. Тартыспай-ақ Гамзатовтай көкеммен, таулы емес құрлы боп өтеммен. Осы қырда төбешіктей аналар, дүниеге таудай ұлдар, таудай ұлдар әкелген. Ерліктері айналмайтын елеске, Атыраудың алыбының бәресте. Ереуіл атқа ерін салған егестен, Махамбеттің өзі бір тау. Өзі бір тау емес пе? Жанарында жасын ойнап кереме, қарсы шапқан жауған оққа себеле. Санаң болса қалай ғана айтарсың, Нысанбайып тау емес те. Тау емес деп төбеде, таулдары таудан нағыз сырбаздай. Жүздерінде шабыт оты жүрмаздай. Біздің қырда қыдыр сегер бір жаздай. Тұманбайлар кетер ме екен, кетер ме екен жыр жазбай. Алталаштың алыптары берсе дем, таусыз ғұмыр кешерім бе мен сенем. Биіктікті айналайын туған ел, қыраныңның қанаты мен, қанаты мен өлшеге. Бір құдірет тұла бойдан тасқанда, құлашырмай тауға шыңға асқарға. Қыр баласы тауға қарап өспейді, қыр баласы қол созады, қол созады аспанға. Бір құдірет тұла бойдан тасқанда, құлашырмай тауға шыңға асқарға. Қыр баласы тауға қарап өспейді, қыр баласы қол созады, қол созады аспанға. Тамаша.
айтыңызшы. Ой, рахмет. Егер табылдағымыз тірі болса, не болар еді, не болмас еді? Енді мен ойымша әкем шығармашылыққа ден қояр еді деп ойлаймын. Өйткені енді келесі жылдығы 60 жылдығы күтілуде, 60-қа келіп үлкен шығармашылық кеш берер еді деп ойлаймын шын менде. Көз тірі болса, бүкіл Қазақстанның даласына барттық өнерді одан да жақсы насихаттар еді деп ойлаймын шын. Өйткені қазір мүмкіндіктердің заманы, енді ол замандарда қиын болды. Әкеміз 90-дан кейін шығармашылықтарын осы кеш беру, мысалы тағысын тағы альбом шығару сияқты мәселелер болды өзіндік. Ал бүгінгі таңда бүкіл барлығына қол жетімді. Сондықтан барты өнерін одан да тереңірек насихаттар еді деп ойлаймын әкем шынымен де. Шындығына насихаттаушы осы Ізбасар мырзадай кісілер ғой. Енді сіз өзіңіз барты сені жалғастырғыңыз келмей ме, болашақта қандай жоспарыңыз бар? Болашақта табылдағымыздың көп деген әнін шығарғым келеді. Жалпы жаңадай өңдеп деген сияқты аранжировкаларын жаңартып, жақсы білікті мамандарға жаңадай көрсетіп деген сияқты, гитарасында жақсы профессионал адамдар орындаса деймін, жаңадай плейта деген сияқты үш түрлі аспаптар қосып, негізі көп әнін мен қатты жақсы көремін табылдағымыздың өзінің әндері ішіндегі. Фариз апамыздың жазған сөздері де бар жалпы, бірақ өзіме ерекше ұнайтын өкпелеме іш деген ән бар. Сол әнді өңдеп тағы да бір өзімдік стильде шығарғым келеді сол әнді. Жақсы. Енді табылды ағамыздың өнер адамынан бөлек, енді әкелік қырын көргім келіп тұр. Қазақ айтады, жақсы әке баласына 100 жыл азық дейді. Енді осындай композитордың, осындай ақынның ұлы болуы сізге қаншалықты жауапкершілікті жүктейді? Енді әрине менің өзім достарым да жолдастарым да көп қояды осы сұрақты. Енді сенің әкең тұлға ғой біз үшін, сен үйде қандай еді, табылды досым бітті үйде де деген сияқты. Мен айтамын, ол енді біздің әкеміз қазақ отбасында әке қандай болды, дәл сондай болды десем сол сөздің ішіне сияды деп есептеймін. Қазақ отбасында баласына әке қандай тәрбие береді, дәл сондай тәрбиеледі. Ешкімнің алажібін аттамауды, ешкімге қиянат жасамауды, әрдайым айтылған сөзге тұруды, ер азаматтың мықты болуын, қыз балдардың да мықты болуларын, қызының да жақсы, ұлының да жақсы болғанын қалады. Әке мен ана болды. Әкеміз енді оның жауапкершілігі әрине өзіндік бар, барған жерінде әкеңді бірінші танып, Абылжан қош келдің, сіздің әкеңізді танимыз деп құрмет, қошемет көріп атамыз барған жерімізде, оған да сай болуың керек. Әрдайым осы әкеміздің артына, атына кір келмесе екен деп, әкесі үйретпепті демесе екен деп өмір сүріп келе жатырмыз. Жалпы әкеміздің атына сай болуға тырысып жүреміз қай уақытта да. Иә, өзіндік ауыртпалығы да, өзіндік жауапкершілігі де бар. Иә, енді табылды ағамыз бір, яғни өзіңіздің бір сұхбатыңызда айтыпсыз, мені братишка деп атады деп. Сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Енді өзім отбасымда үш қыздың арасында бір ұлмын. Сосын енді бізде қазақ дәстүрінде мен атамда әжем де болды осы бертінге дейін. Сосын енді ұл бала болғасын, бағанадай кемпір мен шал дейді ғой біздің ауылдарда, кемпір мен шалдың баласы. Сосын барған жерімізге ертіп жүреді, бағ күледі достарын айтып. Біз енді Абыл менің братишкам, бағанағы мә табылды сенің інің бар ма, жоқ енді шал өзім балам, бірақ шал кемпірге бердім деп қалжыңдап сөйтіп қасынан ертіп жүретін інім деп. Сондай бір қызықты сәттер болды. Әкем енді 13 жасымда қалдым, сол 13 жасына дейін әкеміздің қасында еріп гитарасын тасып, емақсын тасып, инструменттерін тасып әкемізге сол қасында жүретін едік. Жақсы, енді соңғы сауалым. Егер табылды ағамыздың көзі тірі болса, келесі жылы 60 жасқа толар еді. Ағамыздың қандай арманы болды? Енді армандары дейтін, жаңада айттық қой, үлкен кеш беру үлкен арманы болатын. Бір енді шағын поэтикалық кештері болды кезінде, бірақ енді өзінің бір 45 жасында өмірден өтті ғой, 50-ге келгенде бір үлкен концерт бергім келеді. Осындай Қазақстанның өнер жұлдыздарын жинағым келеді, менің әнімді орындайтын барлығын басын қосып, осы Атырау жерінде үлкен кеш бергім келеді деп, сахнаның дизайнына дейін осындай сызып бәрін дайындап қойған болатын әкеміз дейтін. Армандады сондай үлкен кеш беруді. Сол арманда кетті. Енді бүгінгі таңда Аллаға шүкір артында елі бар, мұрасы бар, халқы бар. Табылдының әндері қазақ даласының жер-жерінде өтіп жатыр, кештері беріліп жатыр, әртүрлі дизайнда, заманға сай LED экрандарда әртүрлі бейнелермен әкеміз армандағаннан да биік әкемнің өнері бағаланып жатыр.
Егер өзі көзі көрсе қуанар еді. Иә, әрине қуанар еді осының бәріне. Иә. Енді аяғына да келіп жетіп қалыппыз. Ортасым да келмей отыр. Көрермендерге жала лебіздеріңіз болса. Иә, енді айтасың ба? Иә, баршаларыңыздың үйлеріңізге, отбасыларыңызға табыс тілейміз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Осындай бейбітшілік заманда өмір сүре берейік. Енді біз ауылдан жырақ кеттік қошында айтсақ, ауылға сағынып келеміз, иә. Енді әкеміз бар, оның ар жағында Махамбет бабамыз бар. Иә, осыны біз енді тауы жоқ, бірақ намысы биік өлке деп атаймыз ғой өзіміз дейтін, иә. Жырақта жүргесін, тауы жоқ, намысы биік өлкенің ұландарымыз деп әрдайым ұрандатып жүреміз. Иә, әрдайым Атырау халқына, жерлестерімізге жақсылықтар тілеп отырамыз, қиын сәтте де уайымдап отырамыз әртүрлі. Сондықтан туған жер қашанда жүрегімізде, барлығына жақсы күнде, бейбіт заманда жолығуды, осындай әдемі кештерде жолығуды Алла нәсіп етсін деп тілейміз. Жақсы, рахмет. Сырлы сұхбаттарыңызға көп-көп рахмет. Сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін. Я, құрметті ағайын, осымен тікелей эфирдегі біздің келесі шығарылымыз аяқталды. Сіздермен болған жарты сағат бойы сырлы әңгімемен сұхбат құрған мен Камшат Аралбай. Төл радио төрлеріңізде қосулы болсын.